Енді қай уақытта бізде жел шығу қалыпты? Тұрсаңыз да, тұрсаңыз да, жел шығу қалыпсыз. Постоянно жыныстық қатынас кезде осыдан жел шығу, бұл қалыпсыз. Мынау бос деген сөз. Бос. Ол жиналмайды да, ол созылмайды да, ол кең, кең өйстіп қалып кеткен болды. Яғни сізде анемия бар, сізде Д3 витамині жетіспейді, сізде цинк жетіспейді, түшкіргенде, күлгенде жіберіп қою, содан көп, содан бөлек. И то сізде разрыв болған болуы мүмкін. Ассаляму алейкум, қайырлы күн, қыздар. Бүгін сіздермен керемет жаңалық, не жаңалық, даже керемет тақырып, да, қынаптан жел шығу, да. Осы тақырыпты естіп күлкім келе береді, себебі бір күні стори жүргізетін бір қызым бар ғой, Алтынай деген, барлықтарыңыз білсеңіздер. И жаңағыдай тақырып, эфир өтейік дейді да. Хорошо, эфир кешке болады, әдемі эфир, тақырып қойыңыз десем, «қынаппен осыру» деп жазып қойған да. Сол себептен сіздермен бүгінгі тақырып, өкінішке орай, қынаппен осыру да. Әрине, бұл бір жел, иә. Бұл нәрсе на самом деле жағымсыз өте әйелдер үшін, даже кішік мини стресс деп айтуға болады, особенно жыныстық қатынас кезінде бұл жағдай болатын болса. Егер біле білсеңіздер, иногда бұл даже норма, представляете, да? Но сондай нәрсе болу керек, иә. Енді тесікте, тесік тұрған жердің бәрінен, грубо айтқанда, жел шығу керек да. Ендеше, бұдан қалай құтыламыз, қай уақытта шығады, қай кезде қалыпты, қай жерде қалыпсыз да, осы туралы толық айтатын боламыз, иншалла, алдағы уақытта. Сіздерден лайк, комментарий және де маған керемет отзывтарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Уведомление қойып қойыңыз менің видеомды көру үшін. Және де дәл осындай проблема қандай құрбыңызда болып жүр, солармен бөлісіңіз, себебі біле жүрген абзалырақ өз ішінде, иә. Ендеше, мынау біздің қынабымыз да. Бұл қынаптың ішінде не тұр? Қарасаңыздар, мынау тұрған бұл бүрлі қабаттары тұр, иә. Бүрлі қабат деген сөз былайынан как пакет ұқсас, бүйтіп жиырылып қалған, иә. Яғни бұл жыныстық қатынас кезде істейді, жыныстық қатынас былайынан жайылады, қайтадан бүйтіп бұрылып қалады, қайтадан бүйтіп жайылады, қайтадан бұрылып қалады, иә. И босанған әйелдер не істейді? Бұл созылады, қайтадан бұрылып, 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 қосылып қалады, иә. Яғни бұл не? Бұл эластичный, бұл созылып, қайтадан қалпына келетін синтетика сияқты. Бұл бывает иногда, бір матаны былай созып, турасында жіберіп қалсаң, қайтадан фу қалпына келіп қалады да, как резина да. Тура солайынан біздің қынап қалыпқа келіп отырады, иә. Міне, и сол бүдірлі қабаттар, мына отырған әрбір бүдірлі қабаттардың арасында, и сонымен бірге мына біздің жатыр мойны бар. Жатыр мойны дәл өйстіп мына жерде тура болып, бізде мына жатыр мойнының жанынан қынап кеткен жоқ. Яғни не? Мынау біздің жатыр мойнымыз болса, қынап бұны осылайынан қоршап тұр. Міне, көрдіңіз ба, осылайынан қоршап тұр. Значит, мына жер мен мына жердің арасында не бар? Тоже жел жиналып қалуы мүмкін. Түсінікті ма? Енді қай уақытта бізде жел шығу қалыпты? Егер сізде етеккір уақыты болатын болса, етеккір кезінде, себебі не? Жатыр ісінеді, шейкалар тоже мойны, жатыр мойны тоже ісінеді, қынап өзінің кеңдігін береді да. Сол кезде бізде жел шығуы мүмкін. Особенно бұны жас қыздар, тұрмысқа шықпаған қыздар айтады: «Мен тұрмысқа шықпасам да, все равно менде осындай нәрсе болады да». Вот не үшін? Потому что осы процесс кезінде өздігінен, как физиология да, табиғат заңдылығына байланысты ол жерде содан жел жиналуы мүмкін. Себебі ісінді, жаңағы нелер кетті, қандар кетті, кетті, и мына нәрсе қайтадан жиырылып қалды. Жиырылып қалған кезде мына жерде ауа қалып кетеді, и сол қалған ауа жаңағыдай сыртқа қарай шығады. Вот сол себептен бұл жағдайда болу ол қалыпты. Екіншіден, босанған әйелдерде 40 күнге дейін осынан жел шығуы мүмкін, себебі өзінің нормасына келгенге дейін, яғни қалыпты жағдайға, восстановление дейміз иә, айтқандай, қалыпты жағдайына келгенге дейін осындай нәрсе болуы мүмкін. Бұл да бізде қалыпты. Қай уақытта қалыпсыз? Бұл в основном бізде қоятындар: «Мен намаз оқиын деп жатқан кезде менде жел шығып кетеді, сәждеге барғанда да». Яғни бұл шайтан әрине, біріншіден. Екіншіден, бұл қалыпсыз. Отырсаңыз да, тұрсаңыз да, жел шығу қалыпсыз. Постоянно жыныстық қатынас кезде осылардан жел шығу, бұл қалыпсыз. Сізде всегда дискомфорт болады, кішкене сәл жүгіріп қалдыңыз, все да, мұрным қышып кетті ғой, сәл жүгіріп қалдыңыз, все, сразу жел шығады, бұл да бізде қалыпсыз. Яғни не? Мынау бос деген сөз. Бос. Ол жиналмайды да, ол созылмайды да, ол кең, кең өйстіп қалып кеткен болды. Все, ауа так и так кіреді, шығады. Особенно бұндай әйелдерді бүйтіп айтуға болады: когда далаға шығасыз ғой, шыққан кезде далада 30 градус аяз болса, сіз бірінші мұрын, ауыз, көзіңізбен емес, бірінші қынабыңызбен сезесіз далада күннің аяз болып тұрғанын. Вот мен особенно солай айтамын, себебі ол жақта тауы кең болғандықтан, сырттағы ауаны бірінші сол жақтан сезеді, сразу біліп тұрады далада суық, суық күн, суық екенін, өкінішке орай, әрине. Но себебі бұны мен айтушы едім, бұл әйел өзіне қарамайды деп. бағаламайды деген сөз. Әйел өзін жақсы көрмейді, ол өзінің денсаулығын күтпейді, оған уақыт жоқ, өзіне уақыт бөлуге оның уақыты жоқ. Оның уақыты бар балаларына уақыт бөлуге, отбасына уақыт бөлуге, үйдің жұмысына, өзінің жұмысына уақыт бар, оған телефон шұқылауға, инстаграм көруге, вот именно осы эфирді көруге оның уақыты бар. Ал өзін емдеуге, өзін бағалауға, өзінің денсаулығын күтуге оның уақыты жоқ. Значит, бұндай әйелдер өзін бағаламайтын әйелдер дейміз, иә. Бұл на самом деле шындық, өкінішке орай, бұны мойындау керек. Біздің мына жерде гордынямыз төгіп тұрып қалды. Не айтып тұрсың сен маған, сен жаппарна деп. На самом деле бұл шындық, өкінішке орай, ащы шындық, шындық солай ащы болады. Сондықтан денсаулықты күтіңіз. Мен всегда айтамын бұны әйелдерге, денсаулығыңызды қазір сіз күтпесеңіз, сіздің денсаулығыңызды ертең біреу барып күтпейді, сіздің балаңызды барып, ойбай, мама, сен ауырып қалыпсың ғой демейді сізге. Сіз қазір деніңіз сау кезде бәріне керекпіз, өкінішке орай. Сондықтан сіз өзіңіз күте бастау керексіз, да. Бұл не деген сөз? Бұл қынап өте кең, өте әлсіз, ол жерде қан айналым жоқ, яғни сізде анемия бар, сізде Д3 витамині жетіспейді, сізде цинк жетіспейді, сізде В5 витамині жетіспейді, сізде селен жетіспейді, сізде вообще мына жерде дым жоқ деген сөз, шындығын айтқанда. Сізде еще пайда болады түшкіргенде, күлгенде жіберіп қою, содан көп, содан бөлек. И то сізде разрыв болған болуы мүмкін, разрывты сізге тігіп берген, но все равно ол ажырап кеткен, либо вообще тікпей қалып кеткен, ондай нәрселерде бізде өте көп, да, либо өздері кесті да, содан кейін өтірік-өтірік бұрап-бұрап тіге салды деген сияқты. Яғни бұл қынаптағы стресс жағдай. Иә, былай айтқанда, яғни қынаптағы травмалар, мини травманы, солардың барлығы өкінішке орай осы бір жел шығуға әсер етеді. На самом деле қиын, иә. Бұны тренажер жеңе ма деп сұрайтындар бар. Тренажер маған тіпті қатысы жоқ, шын айтамын. Әр деңгейінде бір мусорды алып қынапқа сала бермеңіздер. Тренажер вообще сізге керек емес. Не істейсіз? Элементарно Кегель жаттығуын жасайсыз, қанша көп, сонша жақсы. Бастапқы уақытта бір ай бойында жаттығу барысында сізде жел шығуы мүмкін, но потом ол жайлап таусылады. Екіншіден, сізге мен ұсынамын, қазіргі таңда шығып жатқан бұл плазма лифтинг немесе PRP кортексил деген нәрсе қолдануды. Бұны не обязательно, что тек қана келіп менен алу, да? Жоқ. Сіздің жергілікті жеріңізде егер гинеколог жасайтын болса, мүмкіндігінше сол кісіге, мүмкіндігінше опытный кісіге, яғни бұрын жасап көрген, істей алатын, білетін адамға әрине барғандарыңыз абзалырақ. Себебі оны қынаптың осы эластикалық қабатына және де точкасына салса, ол міндетті түрде әсер етеді. Бірақ қосымша сіз витаминдеріңізді міндетті түрде ішу керексіз. Түсінікті ма? И все равно на всю жизнь жаттығуыңызды жасайсыз. Сонда ғана сізде бұл жел шығудан құтыла аласыз. Бұл мини стресс максималды сізде бір ай, екі айға ғана көмектеседі. Ары қарай уже сіз жеңесіз деген сөз, иә? Сол себептен егер сіз қалыпты қынап, әдемі әйел, нәзік әйел болғыңыз келетін болса, онда сіз қынабыңызды реттеп бастау керек. Себебі біз сол қынабымыз, сол жатырымыз болғаны үшін ғана біз әйелміз, иә? Сондықтан сол әйел екенімізді ұмытпау керекпіз. Ал бала туу, мен кесар тілігімен босандым, менде нәрсе жоқ деген нәрсе ол өтірік. На самом деле босанбаған әйелде де ол нәрсе болуы мүмкін. Даже тұрмысқа шықпаған қызда да сол нәрсе болуы мүмкін. Себебі ол қынаптың әлсіздігінен болатын дүние. Қан айналым ол жаққа дұрыс бармайды, жетпейді, бәрі аз деген сөз, иә? Сол себептен дұрыс түсіндіңіздер деген ойдамын. Егер де жаттығулар қандай қалай болатын болса, сіздерге берілетін бұл Кегель секундомер жаттығуы, там-там екінші позада жаттығулар сізге ең бірінші орында керек, және де танцующая, да, мен оны айтамын, қазақша айтқанда билейтін қынап, да, или болмаса девятка, да, болмаса вот девятка жаттығуын жасауыңыз керек. Міне, бұл жаттығулар өкінішке орай менде тегін берілмейді, себебі бұл имбилдинг марафонда беріледі, соған қатысып алсаңыздар болады жаттығуды, но результат болатынына мен сөзсіз сенемін, себебі өзім де жасап көргенмін, басқалардан да нәтиже өте көп көргенмін. Ақпарат түсінікті болды деген ойдамын. Сіздермен бірге болған доктор Сейтжаппаровна. Қосымша ақпараттар керек болса, менің инстаграм парақшама тіркелсеңіздер болады, себебі сол жақта жиі осы сұрақтар туралы қойылады және соған жауаптар айтылады. Ендеше барлықтарыңызға үлкен рахмет. Алла сіздерге разы болсын.